Ya neki hayırlı gün deyimiz tağda kürmetli hakki jankerleri kizekti jawaptı maç barış jane Yastırbay komandaların arasındağı oyunun kızıqtı tatsıtı sätteri sizlerin nazarlarınızda alğaşkı minuttardan bastap barış komandası oyundu öz qolına alğanday bolğan bıraq Yastırbay kerişçe karımta şabul kezinde öte kalıptı şabuldar jasağan bolatın jane barış komandası alğaşkı minutta Aslan Jusupbek oyundan quılıp ketken bolatın qarşısına tosqaul qoyğan üçin osı sätte Bırak Yastırbay komandası paydalana almadı. Odan keyin Satubaldin alan qulup ketken bolatın. Kezekti bir märte Svintalski Daniel ekeu qarşılas komandanın oyuncusu ekeu birden biri şalıp qalğan üçin biri simulyasiya üçin. Osınca birinci kezeng 0-0 esep ayaqtalğan bolatın. İkinci kezengde birden Богдан Куминов есепті ашқан, оған пас берген Терещенко Валентин болатын. Осылайша есеп 1-0, бірақ көп ұзатпай есепті еселеді. Камиден Батырхан тамаша пас асырған, Даниил Свинталский есепті 2-0-ге жеткізген болатын. Мінекей назарларыңызда екінші гол. Одан кейін қанша Сергей Старыгиннің шәкірттері тырысып баққанмен есепті теңестіре алмады. Керісінше Санжар Шакубаев және Аслан Жүсіпбеков болып кетті болмайтын жерден. Екінші кезеңде ал Ястребе командасынан Даниил Свинталский болып кеткен болатын. Осылайша екінші кезең 2-0 есебімен аяқталды. Үшінші кезеңде Ястребе командасынан Эмиль Киселев болып кетті. Осы бір сәтті тамаша пайдаланама дегенмен Сергей Старыгиннің шәкірттері ешқандай мүмкіндіктерін пайдалана алмады. Керінше бұл жерде Андрей Пелевиннің шәкірттерін мақтап қойға болады. Қорғаныста өте тамаша қорғана білді. Соның нәтижесінде өз қақпасын Руслан Кәкенов құрғақ ұстады. Одан кейін Егор Бастановов пен Александр Мигунов екеуінің арасында келіспеушілік болып енді әрине қызуғандылыққа салынып келіспей қалған болатын, ұстасып қалған болатын, осы бір сәтте екеуі де алаңнан қуылып кетті. Осылайша есеп 2-0 есебімен Ястреб командасының пайдасына. Сіздердің назарыңызда жалпы ойынның статистикасы қақпаға соққы бағыты бойынша 28-18 Ястреб командасының пайдасына және шайбаға талас кезінде Ястреб командасы 21 рет жеңіске жетсе, оған қарсы Барыс командасы 27 рет жеңіске жеткен. Жалпы ойыннан қуылу бойынша 12 минут бір ойыншы кем ойнаған, ал Ястреб командасы 8 минут ойыншыға кем ойнаған. Соның Ястребе командасы екеуін тамаша пайдаланып кеткен. Есеп 2-0 қонақ команда Ястребе командасының пайдасына. Сіздермен болған мен Ерғали Бағдәулет және менің әріптесім Янубаев Сергей. Ойында қостырыспаймыз, алда тағы тартысты қызықты ойындар бар. Соларда сіздердің назарларыңызға ұсынатын боламыз.